Қыздар, мінекей біз қатарымызды аяқтадық. Негізі біз үшінші қатар деген едік бұны, иә. Енді әрі қарай қазір біз соединять етіп аламыз. Қазір мына қатар көрінбеуі мүмкін. Бірінші мына ненің орамған қатардың енді шығатын жері ғой, сәл көрінбейді. Келесі қатардан бастап әдемі көрініп түсінікті болады. Енді біз мына жерде соединять етіп жібереміз қазір. Мына соңғы, мына ең бірінші орап алған қатарымыз бар ғой. Мына жерде орау керек екен соңғы қатарды. Камераның артынан көрінбей жатыр. Соңғы қатарға дейін мына оралатын қатарды тоқимыз да. Мен мына соңғысын тоқымай қойыппын. Или сөгіліп кетті қарап отқанымда. Мінекей соңғы қатарды тағы да орап тоқып алдық та, соңғы петляны кешіріңіздер. Одан кейін ең бірінші тұрған манағы оралған петляға соединять етеміз, біріктіреміз, яғни. Біріктіргенде тоқымай, тек екінші петляға бірінші петляны астынан өткізіп аламыз да, мінекей бір петля істейміз ғой. Енді бір воздушный петля тоқимыз, себебі келесі қатарды тоқимыз. Келесі қатар тура манағыдай мына орамай әр петляға бір петля с накидом. Столбик с накидом тоқимыз. Ой, столбик без накида, кешіріңіздер, столбик без накида тоқимыз. Мана тоқыдық қой, екінші қатарда тура солай, төртінші қатарда столбики без накида тоқып шығамыз. Тура екінші қатар сияқты. Енді қыздар қараңыздар, қазір біз екінші қатарды қайталап жатырмыз, иә. Яғни әрбір петляға бір столбик без накида тоқып жатырмыз. Енді бесінші қатарды тура үшінші қатар сияқты орап тоқимыз. Оның да мен қазір басын көрсетемін. Мінекей қараңыздар, столбики без накида біз тоқыдық. Дәл қазір төртінші қатарды осылайынан соңына дейін тоқып келеміз да, мына жерде жаңағы бір воздушный петляға соединять етеміз. Одан кейінгі қатарды мен қазір сіздерге көрсетемін. Яғни мынау қатарды, үшінші қатарды қайтадан тоқимыз. Сәл жаңағы бірінші қатарда мына жерде дұрыс көрінбей қалды ғой. Сол үшін мен сіздерге қазір қайталап көрсетемін. Одан кейін мінекей қарап отырсаңыздар, бұл орап тоқитын қатарымыз негізі үшеу болады. Көрдіңіздер ғой, үшеу болады. Одан кейін мінекей мына бір әдемілеп тұратын жиегінен соединительный петляларды жасап аламыз да, одан кейін уже мынау басын тоқитын боламыз.